Әрі қарай жалғастырамыз. Ресейдің Красноярск қаласында қысқы универсиада жалғасып жатыр. Қазақ қоржынында әзірге 6 медаль. Алғашқы қоланы шаңғы акробатикасы бойынша Жанбота Алдабергенова алды. Тағы бір қазақ шаңғышысы Әсет Дүйсенов спринттік жарыста мәреге екінші болып келіп күміс медальға ие болды. Айта кетейін, универсиада 2019-да Қазақстан намысын 95 спортшы қорғап жатыр. Олар қысқы спорттың 9 түрі бойынша бақ сынауда. Жанкүйерлер олардан әлі де Ақжолтай жаңалық күтеді. Десек те, бүгінгі қаузайтын тақырып басқа. Дүрмегі дүниені шарпыған допинг туралы баяндаймыз. Естіген құлаққа түрпідей тиетін осы бір аты жаман затқа қатысты даудамай өршімесе басылған емес. Өкініштісі, допинг қолданған анықталып, басы бәлеге қалғандардың қатарында қазақ спортшылары да аз емес. Еліміздегі ең мықты деген шаңғышы Алексей Полтораниннің өзі үміт үдесінен шыға алмады. Полторанин неден сүрінді, неден бүлінді? Әрмен қарай тізгінді әріптесім Ербол Мәндібекке ұсынамын. Соңғы кездері отандық спортшылардың басы допинг дауынан арылмай-ақ қойды. Ал оның жайсы жаңалығы мен ұлтқа келетін ұяты әп-сәтте күллі әлемге тарап талқылауына түседі. Төккен тер мен қазынадан жұмсалған қыруар қаражаттың мәселесі өз алдына бөлегі әңгіме. Сол допинг құрсауына кейінгі кезде біз мақтаған, біз үміттенген спортшылар бір-бірлеп емес топ-тобымен түсетін болды. Ауыр атлеттеріміздің болған жағдайды баршаңыз білесіздер. Енді міне сол зілтеміршілердің ізін ала ұлттық құрамадағы 9 биатлоншы әлгінде әрекетке барды деген күдікпен әлем чемпионаттарынан, әлем кубоктарынан уақытша шеттетілді. Олар кімдер десеңіз, аттарын атап айталық. Галина Вишневская, Алина Райкова, Дарья Климина, Ян Савицкий, Максим Браун, Анна Кистанова, Антон Пантов, Василий Паткарайтов және Ольга Полторанина бар. Енді міне сол Ольганың өмірдегі серігі, өзімізде теңдесі жоқ. Шабанды шаңғышы деп мақтаған Алексей Полторанин жаһан жұртшылығының алдында абыройсыздыққа ұшырады. Ең әуелі осыдан 10 күн бұрын басталған даулы оқиғаның өрбуін баяндасақ, шаңғы спорты түрлерінен 22-ші әлем чемпионаты Австрияның Зефельд қаласында ұйымдастырылды. Бұл жаһандық жарыста 22 медаль жиынтығы сарапқа салынуда. Біздің елден бұл бәйгеге бас-аяғы 12 спортшы аттанды. Олардың арасында көрсеткіші көш ілгері тұрған Алексей Полторанин. Спорт сарапшылары Алексейдің бұйыртса алтын немесе құрғанда қола жүлде аларын болжаған еді, бірақ болжамдары болмады, үміт ақталмады. Ақпанның 27-сі күні 15 шақырымдық жарыс жолына шығу Оны бір жарым сағат қалғанда Австрия полициясы Полторанинді ұстап қамап тастады. По законам Австрии. Австрия заңы бойынша адамды еш себебін түсіндірместен 48 сағатқа дейін қамауға болады. Біз күтіп отырмыз. Мен Алексейдің таза спортшы екеніне сенемін. Спорт және дене шынықтыру істері комитетінің төрағасы Серік Сәпиев сан түрлі сұраққа жауап іздеген журналистердің басын қосып, арнайы баспасөз мәслихатын өткізді. Полторанинің допингтен құлан таза екендігіне сендірді, тіпті мұның арғы жағынан саяси астар іздеп көрді. Может быть, есть какая-то политическая подоплека? Мүмкін, бұл жерде жасырын жатқан саяси астар болу ықтималы. Алексейдің кеше жарыс жолына шыққанда алтын медаль алуға мүмкіндігі мол еді. Себебі ол 15 шақырымы классикалық әдіспен жүгірудің хас шебері. Оны осындай әдіспен жарыстан шеттеткілері келген шығар. Өкінішке қарай Сәпиевтің сенімі ақталмады. Зефельдте қамалған Алексей Полторанин бірер күннен кейін жергілікті полицияға қан допингін қолдануға ниеттенгенін мойындаған. Айта кетейік, Полторанинмен бірге 5 спортшы ұсталған болатын. Ал мынау Зефельд полициясының жедел түсірілімі. Австриялық шаңғышы Макса Хауке өз бөлмесінде қолды болған сәт. Қан допингі қалай құйылатындығы назарларыңызда. Ағзаның күшін арттыру үшін қан алынып, оған белсендіргіш зат қосылып, тамыр арқылы қайта құйылады. Алексей Полторанин де дәл осындай әрекет жасамақ болды деп айыпталды және кінәсін мойындаған соң әлем чемпионатынан шеттетілді. Не себепті екені түсініксіз. Спортшы содан бері елге оралған жоқ. Австрия полициясынан босап шыққан соң Мәскеуге ұшып кеткен. Вада растаған терапиялық шешімдердің барлығы заңдастырылған допинг. Олармен күресу өте күрделі. Әсіресе норвегиялықтарға барлығы рұқсат етілген. Бізге еш нәрсе қолдануға болмайды. Жаһандық жарыстарда ылғи жеңіп жүргендердің жартысы біз ауырамыз деген желеумен заңдастырылған дәрілерді ішіп жүр. Ең қызығы, біздің спортшылардың денсаулығы жақсы. Ал норвегиялық спортшылар неге шеттерінен науқас? Өзекті өртейтін жағдайдың бірі осы. Ал әйгілі отандасымыз олимпиада чемпионы Владимир Смирнов мүлде басқа пікір айтты. Ол Алексей допингтің кесепатын біле тұра кешірілмейтін қателік жасады, Қазақстанның абыройына нұқсан келтірді деді және допинг дауына ілігіп артынша әділдік жоқ деп ақталып жүрген спортшыларға қатысты мынандай пікір айтты.
ничего тут открытого допингового нет. Допингке қарсы бүкіл әлемдік ұйым ешқандай допингті заңдастырмаған. Керісінше, оның қолданылмауын қатаң қадағалайды. Әрине, соңғы кездері рұқсат етілмеген дәрішік ұсталған кейбір спортшылар ақталу үшін аталған ұйымда әділетсіздік жоқ деп айтып жүр. Мен ол пікірмен келіспеймін. Біздегі спорт туралы заңның жұмсақ тұстары қазір жан-жақты талқылануда. Себебі қолданыстағы құжатта спортшының жауапкершілігі жоқ деуге болады. Мәселен, осы уақытқа дейін рұқсат етілмеген дәрі ішіп жарысқа шығып, артынша онысы әшкереленіп, елімізді әлемдік қауымдастықтың алдында ұятқа қалдырғандар ешқандай жазаға тартылмаған. Енді бәрі басқаша болады. Салаға жауапты министр Арыстанбек Мұхамедиұлы елімізде допингпен ұсталған спортшыларға қатаң әкімшілік жаза қолданылатындығын айтты. Оның қысқаша нобайы мынандай: алған сияқты қайтару, өмір бойғы берілетін материалдық көмекпен жалақысын тоқтату. Оған қоса әдетте әкімдер қос-қостан беретін пәтерлерді қайтарып алу және спорттық атағынан айыру. Біз ана заңға қалай өзгерсеңіземіз, бауырым, оны бірнеше рет біз уже сіздерге айтқанбыз. Сол заңға байланысты бәрі жазылған. Жаңағы бөлінген ақшаны артқа қайтару немесе мемлекеттік награда алған бәрі сол заңда қабылданған. Бір қызығы, Алексей Полторанин Австрияда ұсталып, кінәсін мойындап бостандыққа шыққаннан кейін бір аптаға жуық үнсіз қалды. Тіпті ұлттық олимпиада комитеті шаңғы жарысының ұлттық федерациясында беделді мекемелер бірнеше күн бойы онымен байланысқа шығып жауап ала алмады. Дегенмен осыдан бірер күн бұрын ғана отандық ақпарат құралдарының біріне телефон арқылы сұхбат беріп, халықтан кешірім сұрап, допинг қолданбағанын тек ниеттенгенін түсіндірді. Мен ешқандай допинг қолданған емеспін. Рұқсат етілмеген затты бір мәрте пайдаланғым келді. Бірақ бұл ойыннан айнып қалдым және сол үшін қуанамын. Мен жеңіске жетіп, жанкүйерлерімді қуантқым келді. Болған жағдай үшін өкінемін және барлық әріптестерімнен, спортсүйер қауымнан, ел басшылығынан, халықтан кешірім сұраймын. Қорыта айтқанда, бірінің артынан бірі жалғасқан допинг дауы біздегі спорт саласының кемшін тұстарын анықтап, кешенді түрде қайта қарауға мәжбүрледі. Енді әкімшілік жазадан басқа нақты қандай шешімдер қабылданады? Бұл сұрақтың жауабы алдағы уақыттың еншісінде. Ербол Мәндібек, Тархан Әлібек, Қуаныш Әбуов, Апта.